Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз медициналық эргономика және биомеханика. Фельдшер мамандығына арналған мен оқытушы Арыспаева Мөлдір Базарқұлқызы. Сабағымыздың мақсаты: студенттерге науқастың қауіпсіздігін сақтауды үйрету және мейірбикелердің жұмысын реттеуде биомеханиканың маңызын түсіндіру. Сабағымыздың жоспары: биомеханика және эргономика түсінігі, науқас қауіпсіздігі, науқастың төсектегі қалыптары, науқастарды тасымалдауды ұйымдастыру. Жалпы биомеханика дегеніміз, дененің механикалық қозғалысын зерттейтін ілімді айтамыз. Эргономика дегеніміз, адамның еңбек қызметінің тиімділігін арттыру, еңбек жағдайларын оптимизациялау мақсатымен еңбек процестерін зерттейтін ғылымды айтады. Эргономика еңбек тиімділігін арттырумен қатар адам денсаулығын сақтауға да бағытталған. Дененің биомеханика заңын науқастар және оған күтім жасайтын адамдардың жарақаттанбауы үшін білуі қажет болады. Науқастың сүйек бұлшықет жүйесі, анатомиялық ерекшеліктерін, ақау мен жетістіктерін білу, науқасты тасымалдауға, оны әр түрлі қалыпта тасымалдау, төсектегі қалпын өзгертуге қажет болады. Медициналық қызметкерлерге де өз сүйек бұлшықет жүйесі туралы білуі керек, өйткені тасымалдауға немесе науқастың дене қалпын өзгертуге жұмсайтын уақыт пен күшін дұрыс есептеуі қажет. Науқас қауіпсіздігі дегеніміз, науқасты төсекте дұрыс орналастыру, қозғалту, дұрыс тасымалдау. Науқас үшін жарақат алу қаупін екі топқа бөлетін болсақ, қауіп факторларына жатады: жасы 65 жастан үлкен ересек адамдар, көрудің нашарлауы, жүрісінің өзгеруі, сананың есеңгіреуі, дәрілік ем қабылдайтын болса, транквилизаторлар, седативті дәрілер, ұйықтататын препараттар. Келесі тобымыз құлаудың алдын алу. Құлаудың алдын алуға функционалды кереуетті қолдану, мейірбике мен қосымша байланыс құралдарын қолдану, гигиеналық емшараларды уақытылы орындау, қозғалу кезінде көмек беру. Науқастың төсектегі қалыптарын 5 топқа жатқызамыз. 5 түрлі қалып түрлері бар. Олар фаулер қалпы, тимс қалпы, арқасымен жату қалпы, ішімен жату қалпы, оң немесе сол қырымен жату қалпы. Фаулер қалпы. Науқасты фаулер қалпына отырғызу бір мейірбикемен орындалады. Ойудың даму қауіп қатері, жеке бас тазалығын қамтамасыз ету қажеттілігі, төсекте дәрет сындыру, төсектегі енжарлы және еріксіз қалыптағы науқас, науқасты тамақтандыру, тыныс алу және жүрек қан тамырлар жүйесі аурулары кезінде фаулер қалпын қолданады. Ол үшін жастықтарды, көрпеден жасалған валик, табанға арналған тіректі қолданамыз. Функционалды кереуетте немесе жай кереуетте қолдануға болады. Науқасты кереуеттің ортасына, арқасымен жатқанына көзімізді жеткіземіз. Науқастың бас жағын 30, 45, 60, 90 градустарда өзгертіп отыруға болады. Немесе, егер 90 градус болатын болса, 3 жасықшаны қоямыз. Науқастың санының астына кішкентай көпшікті немесе валикті саламыз. Балтырының төменгі бөлігіне бірнеше қабаттап салынған көрпені немесе валикті, немесе кішкене жастықты салуға болады. Өкше астына кішкентай жастықты немесе валик қоямыз. Аяқ басын ұстау үшін 90 градус бұрышпен тіректі қоюымыз қажет.
Аяқ басының сыртқы бүгілісін ұстау үшін тірек қойылып, олардың салбырауын алдын алу үшін қажет болады. Симс қалпы. Симс қалпына жатқызу үшін пациентті жатқызу екі мейірбикемен орындалады. Мақсаты төсекте жайлы қалып жасау. Төсектегі енжарлы және еріксіз пациент қалпы ойылудың алдын алу мақсатында қолданылады. Ол үшін бізге қажет үш жастық, валик, аяққа арналған тіреу, ол құмы бар қапшық болуы мүмкін. Функционалды немесе жай кереуетте жатқызуға болады. Симс қалпына жатқызу үшін науқасты қырына және жартылай ішіне жату қалпына пациентті ауыстыру қажет. Науқастың астына, басына жастық қоямыз. Шынтақ және иық буынынан 90 градус бұрышпен бүгілген жоғарғы қолы астына жастықты саламыз. Төменгі қолды бүктірмей төсекке саламыз. Пациенттің денесін түзету және иықтың ішіне қарай бұрылуын болдырмас үшін. Жоғары бүгілген аяқ астына жастықты саламыз. Төменгі сирақ санының төменгі үшінші бөлігі деңгейінде болуы керек. Табанға арналған тіреуді аяқ табанына 90 градус бұрышпен қою керек. Науқасты арқасымен жатқызу қалған. Ол үшін бізге қажет 4 валик, 2 кішкентай жастықтар, қол үшіне арналған 2 валик, аяққа арналған тірек. Науқасты арқасымен жатқызамыз. Науқастың бел аймағының астына кішкене бүктерген жаймалы валикті саламыз. Науқастың бас жағына үлкендеу және иықтың жоғарғы бөлігі астына кішкентай жастықтарды саламыз. Бұл жастықтар мен жастықшалар сүйектің дене бөліктерінің шығыңқы сүйектер маңайына қойылады. Санның сыртқы бетіне, ұзын бойына, сан сүйегінің ұршық аймағынан бастап валикті салу керек. Балтырдың төменгі 3-тен 1 бөлігі аймағына кішкентай жастықты немесе валикті саламыз. Және табанға 90 градус бұрышпен тіректі қоямыз. Науқастың қолын алақанмен төмен аударамыз және оларды тұлғасына параллельді орналастырамыз. Иық астына кішкентай жастықтарды салу керек. Науқастың қолының ұшына валик қоямыз. Науқастың ыңғайлы жатқанына көзімізді жеткіземіз. Науқасты ішімен жату қалпына жатқызу. Ол үшін бізге 8 кішкентай жастықшалар және 2 жастық қажет болады. Науқасты кереуеттің ортасына ішімен жатқызамыз. Науқастың бас жағын бір жақ қырына бұрып, оның астына аласа жастықшаны қоямыз. Егер де науқастың денесі бір жақ жартысында салдамы болса, яғни гемиплегия болса, онда салданған қол арқылы ішіне аударуды жасаймыз. Салдануы бар пациенттің басын дененің сал болған жағына қарай бұрамыз. Кішкентай жастықты пациенттің ішіне, диафрагма деңгейіне біраз төмендеу саламыз. Әйелдердің көкірек қуысын азайтады. Науқастың иығынан бүгілген қолдарын жоғары көтереміз. Оның қолдары науқастың басына орналасады. Шынтақ астына, білекке және қол ұшына кішкене жастықтарды саламыз. Табандарының астына жастықты саламыз. Аяқтың саусақтары матрастың үстінде болуы керек. Оң қырымен жату қалпы. Ол үшін бізге 3 жастық және аяққа арналған тіреу қажет. Науқасты арқасымен жатқан қалыптағы науқасты кереуеттің шеткі жағына жақындатып жылжытамыз. Пациентті оң жақ қырына бұрғанда сол аяғын бүгу,
сол аяқтың басы оң тізе астына жіберіледі. Тізеден бүгілген санға бір қолды, ал екіншісін мейірбикеге қарама-қарсы иығына рычаг принципін қолдана отырып салыңыз, пациентті қырына бұрамыз. Пациенттің басының және мойнының астына жастықты саламыз. Жауырынды алға жылжытыңыз. Пациенттің екі қолына сәл бүгілген қалыпты береміз. Жоғарғы жатқан қолды дене иық және бас деңгейінде жату қажет. Шындақтан бүгілген келесі төменгі қолын басының қасындағы жастыққа саламыз. Науқастың арқасы астына ұзындығы бойынша салынған жастықты салуымыз қажет. Науқастың жартылай бүгілген жоғарғы аяғы астына шатаймағынан аяғына дейін жастықты саламыз. Төменгі аяқтың табанына құмы бар қапты орналастыруымыз қажет. Функционалды кереуетті қолдану. Төсектегі жайлы жағдай емдеу сақтандыру тәртібінің маңызды элементтерінің бірі болып табылады. Функционалды кереуеттің негізгі тағайындалуы науқасқа ең ыңғайлы және функционалды қалып беру мүмкіншілігінде болып отыр. Жалпы функционалды кереуетті қолдану ережелері: кереуеттің бас жағын қабырға жаққа қоямыз. Кереуеттер арасында қашықтық 1-1,5 метрді сақтауы қажет. Кереуеттің тежеу үшін міндетті түрде басуымыз немесе бекітуіміз қажет. Науқасты тасымалдау уақытында медбике тұрған жақтағы кереуеттің қырындағы тұтқаны түсіреміз. Кереуеттің бас жағын жатық қалыпқа келтіреміз. Науқасты тасымалдауды дұрыс ұйымдастыру медициналық қызметкерлер мен науқастың қауіпсіздігіне кепілдік береді. Жоғары сапалы емдік және диагностикалық процесс жағдайымен қамтамасыз етеді. Осыған байланысты әр тасымалдауға қатысатындар қауіпсіз техникасымен танысуы қажет. Тасымалдаудың бірнеше түрлері бар. Ең бірінші түрі зембілмен тасымалдау. Суретте көрсетілгендей, А суретте баспалдақпен төмен түскен кездегі қалпы науқастың, Б суретте баспалдақпен жоғары көтерілген кезде. Аурухана ішілік тасымалдауға каталка мен немесе кресло каталканы қолдануға болады. Немесе оны дөңгелектері бар зембіл деп те атауға болады. Науқасты зембілден төсекке ауыстыру немесе каталкадан төсекке ауыстыру. Бұл реттік әдіс болып саналады. Зембілдің бас жағын кереуеттің аяқ жағына қою арқылы науқасты тасымалдаймыз. Бұл суретте, бірінші суретте үш тасымалдаушының науқасты зембілден кереуетке ауыстыруы көрсетіліп тұр. Б суретте екі тасымалдаушының науқасты зембілден кереуетке ауыстырылуы көрсетіліп тұр. Науқасты тасымалдаудың басқаша әдістеріне келетін болсақ, жалпы тасымалдауды жеңілдету үшін балтақтар, итарба, аяқ, таяқ және қолдаушы белдемелерді қолдануға болады. Итарба көмегімен қозғалу. Бұл қозғалыс түрі қозғалыс координациясын жақсартады, тепе-теңдікті сақтайды және аяқтарына жүктемені азайтады. Оның дөңгелекті және дөңгелексіз түрлері бар. Бұл слайдта көріп тұрғандарыңыздай, бұл зат қолдаушы белдемелер деп аталады. Қолдаушы белдемелерді қолдану көмекшіге науқасты қозғалғанда аз күш жұмсауға және дұрыс бақылауды жүзеге асыруға көмегін тигізеді. Бұл слайдта көріп тұрғанымыздай, бір тасымалдаушымен науқасты қалай тасымалдауға болады, егер қол астымызда тасымалдаушы құрал жабдықтары болмаған жағдайда. А суреті қолмен
Б. Арқада. В. Иықта. Науқасты иық тасымалдаушының қолдары арқылы тасымалдау. А суреті. Бірінің артынан бірі тұрып тасымалдайды. Б суреті. Үш қолдан құлып әдісі арқылы тасымалдайды. Төрт қолдан құлып әдісі арқылы тасымалдау түрлері бар. Науқасты бір қырымен жату қалпымен және аяқтарын салбыратып отыру қалпымен тасымалдау. Бұл әдісті бір бейірбике орындайды. Науқасты көтеріп, аяқтарын төмен түсіріп отырғызғаннан кейін, науқастың тұрақты және сенімді отырғандығына көз жеткіземіз, арқасына тірек қоямыз, науқастың аяқ киімін кигізіп қоямыз, егер оның аяғы еденге тиіп тұрса, шәрке кигіземіз, немесе еденге жетпесе аяқ астына орындық қойып қоямыз. Иықпен көтеру әдісімен науқасты кереуеттен орындыққа отырғызу арқылы тасымалдау. Бұл әдісті екі адамның қатысуымен орындайды. Кереуеттен иықпен көтеру әдісі арқылы немесе австралиялық көтеру әдісін екі адамның қатысуымен орындаймыз. Бұл әдісті науқасты төсегінен толық тұрғызу, аз қашықтыққа ауыстыру және тағы да науқасты төсегіне аяқтарын бүгіп тұрып отырғызу, науқасты керек қашықтыққа ауыстыру мақсатында қолдануға болады. Науқас өз бетінше қозғалғанда көмектесу. Бұл әдісті науқастың қарсы көрсеткіштері болмаған жағдайда, яғни жеңіл жарақаттарда өз бетімен көмекшінің қолына тірелу арқылы қозғала алады. Қолдары арқылы ұстау әдісін науқас жүрісі кезінде қолдау әдісін қолдануға болады. Назар аударғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.